Петропавлда газ баллоны жарылған жатахананың тұрғындарына 291 000 тенге, яғни 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде өтемақы беріледі. Қазір апат орны тазартылып жатыр, мамандар жол жүйесін қалпына келтіріп, әйнектерді орнатуға рұқсат берді. 5 қабатты жатахана соңғы рет 2015 жылы жөнделген. Қазір мамандар қанша бөлмеге зиян келгенін анықтап жатыр. Сейчас на данный момент экспертиза заказана. Сараптама әлі дайын емес. Үйдің жарамды жарамсыздығын солар анықтайды. Біз қазір жылу жүйесіне қосу жұмысын бастадық. Мұнда қазір 103 бөлме бар. Апаттан зардап шеккендер әкімдіктің кезегіне тұруына болады. Ең бірінші, әр бөлменің иесіне 100 айлық есептік көрсеткіштен қаражат беру қарастырылған. Соңынан төтенше жағдай бойынша да қаржы берілуі мүмкін. Частично повредилось, закоптилось, получается, все в квартире. Бөлмеміз біраз зардап шекті, түтінісі жайлап кеткен, күйі іші. Зәреміз ішіп, қолға түскен керекті заттарды алып қаштық. Достарымызға барып, бастауға алып отырмыз. Үйдегі жиһаздар қирады, оны кім қайтарады бізге? Бәрі қымбат. 300 000 теңге неге жетеді қазір?